сонда көп жаңағы елбасының арасында жүрген, биліктің басында жүрген адамдардың арасында тоғыз ақ адам бар дедіңіз, Иә. жетесі бар. Соның көбісіне жаңағы жындылар жүрген жаңағы белгілі елге белгілі адамдарға сырқақ белгісін қойдыңыз дедіңіз. Иә, Сол туралы айтып әлде кетсеңіз, кімге қойдыңыз, қызықты болсын. енді бұл Ал. жерде біз мына мен ана көбінесе мына имамдар, дін басқарған дін ғалымдары, сосын ана отырған парламентте дінді айтып жүрген жақсы жақсы деген оқыңдар, мына ел билігі және қазақтың діні деген мынау тақырып бар арнаулы. Сонда осы 30 шақты адам құрын. Соның ішіндегі мынау дұрыс былай икемге келетін қазақтың мынау дәстүріне сол бір жаны ашитындардың бірі осы біздің қазіргі бұрынғы Астананың әкімі болған Әсет Ешекенов. Жас болса ол дұрыс екен Әсет Исекешев. Мен де Ешекенов. Сосын айтқанмын кезінде, қазір мен айтпақшы түс көрдім. Түс көрдім. Сол Құдай қаласа сол деген сосын мынау мысалға. қазіргі көрдің бе, елбасымыз да бекер емес қой, бір қаншадан мына Бақыт Сұлтанов қазір Астананың әкімі болған. Бұнда онда да жақсы мына имам бар екен. Сосын да имамдар бар, мына Иманғали Тасмағамбетті ол Құдай қолдап тұр. Енді әркімнің бір кемістігі болады ғой, кемшілігі адам болмайды енді. Ол дүниемен де, бірақ біз неге рухани жағын ғана айтып атамыз да. Осындай осындай тоғыз кісі бар дейді. Ал қалғандары да кеше мына Жақсыбек сен саз жеп отырсың деп отыр. Ол қазір осымыз парламент отқан мына кім Нигматуллин. оған да сен әуел туысқандарыңды түзеп ал деп отыр. Оның да бір қателіктері бар. Яғни бұл қалай, мына Енді елбасы адам болғасын қателік болады ғой. жоқ, бұл рухани мынандай болып, әрбір ел басқарушы, әрбір дін басқарушы өзінің қауымын түзе алмесе Алла оған көмектесуге шу емес деген, Алла оны түзеушімін. Яғни өзінің қауымында, өзінің ата тегінде сондай қарғыстар, кармалар болса, ол адам елді басқарып, елге ақыл айтып қарық қылмайды. Ол адам әуелі өз тегін түзеу. Сондықтан ондайлар орынбасар болу дұрыс та өзі атқару, өйткені олар дүниенің кілтін біледі дейді. Исполнительдер. Ал енді қандай жағдай болсын, мына жоғарғы әкімдік елге халқына рухани дүниесін бәрін тең ұстайтын жағдайда оларға міндетті түрде ол иманды болу керек. Соған біз мына бүкіл мына ішкі дүниесін ашып беруге сондай мамандар дайындауға, тіптен мысалы милициялар керек жоқ бізге, мына детектордың қай адамның қылмыс жасайтынын, қай адамның пара алатынын, қай адамды байқау керек екенін Құдай айтып тұрады да, міне Құдай солай хабар береді. Міне осындай біз хабарды жаздық. Біз тек қана Масимовті де оны да жазбен, бірақ оны салдырмады. Мүмкін ол жақсы адам шығар, білмейміз ғой, бірақ салмаңдар деді. Сондықтан қазір онда қазір мына адамды осындай ол жаман деуге болмайды. Әр адам мысалы ол Құдайдың қалауыменен мына жақсыдан жаман шығарады, жаманнан жақсы болады мінекей. Ол сондықтан бұл қазір мына рухани ата жолының мына қазақ халқына берері көп. Біз қазір мен енді өзім ойымда болды, біз әрбір облысқа, әрбір ауданға, әрбір осы жердің ерекшелігіне қарай біз табиғат апаттарын, болатын ауа райын, болатын су апаттары болам, соларды біз жазамыз ба, соны мамандар дайындаймыз ба деймін. Керінше біз жоғалтып алдық, екі ақ адам қалды мен қазір сұрадан. Өйткені оның да мамандану керек ата тегіне байланысты. Мына Астананың өзінде қазір орталықта 14 болатын болса, мына жерде 16 болып тұрады да. Сондықтан бізде қазір ауа райының өзін, егінді қай жерде дұрыс егу қалай, керек, 16 14 түсінбедік. Екі класқа айырмашылық бар да, былай 14 деп тұр интернет бойынша, ал негізі айналып келіп мына жерде 16 болып тұрады. Сонда сонда енді соны ауа райының өзін дәлме дәл қай жерде қандай шөп шығады осылған дейін біз бере аламыз. Мысалы ұрлықтың өзінде әрбір ауылға кімнің осы ұрлау мүмкіндігі бар, кім тәрбиелеу керек, мысалы ақсақалдар кеңесі арқылы онда атқаруға болады да, ұрлықты тыюға болады ата жолын. Енді одан артық қандай бақ береді? Ұрлықты күні бұрын алдын алып, қандай жоғалған нәрсені де табуға болады, қандай тіптен техниканың қай жері бұзылып тұрғанын да соны да тауып беретін мамандар осы Құраннан сұратын болады. Сол сияқты енді қазіргі ата жолында бізге берілген жанның сызықтық бейнелері бар, адам қуаттарының сызықтық бейнелері бар, оның түрі түсі бар, бірақ оны біз кімге береміз мінекей? А енді осыны шығаратын болса қазақ халқынан, әлемнің алдына шығатын жан ғылымынан ғұламалар шығар еді да, Нобель сыйлықтары. Қазір аз уақыттың өзінде 20-30 Нобель сыйлығын алатын қазақтан ғалымдар дайындап отыр. Міне ғылым қазақта екені белгілі болады мінекей. Сол сияқты әлем жаратылыстың құпиялары бар мінекей.
мына тіптен бізге хабар келді, Астананы да құрма өсіруге болады деген хабар келді. Ал енді қалай өсіруге болады деймін? Мен үйде өсіріп отырмын да, дұрыс өспей шығып тұр, бірақ өспей тұр. Оны қалай өсіру керек? Бірақ осыған да айналып келгенде, сол мына ел білеушінің халықтың бұртырас бір жұмылу керек қой. Бұл қазір мен айтып отқан шет жағасы. Енді қазақ қауым қазір бізде тұрған ауырыңа еміз дегенше ауырмайтын жолсыз деген кезінде соттады, құдалады, осыған айыппұлдар салды, қазір осылардың бәрі дәлелденіп жатыр. Қандай ауру да маламат дейді, адамның өзіне өзі өрісін тибеттен де жоғары қамшы арқылы, ақ бот арқылы емдерінің тәсілдерін біз қазір дәлелдеп қойдық бар мінекей. Қандай аурудан да адам өзін өзін жазуға болады мінекей. Соны енді меңгеретін еркектерді, меңгеретін қасиеттерді біз шығару мүмкіндік болмайды. Оның себебі бір ақ нәрсе бар, оған ол ана барған жұмыс жерінде ол бас киіммен жүре алмайды, дәретін ұстай алмайды, жүрген жердің бәрі арам тамақ, неше түрлі сояу тырнақ, сосын оны арам ас жегеннен кейін дәрет бойызсын, оның қандай қасиет шықпақ мынеке? Осының бәрін біз қолдан ұйымдастыратын, біз қазақ халқын қысқа уақыттың ішінде ертең мына орыс та Қытайдың өзі Қытай халқында Қытай жерінде қазақ бауырларымызды қаншама азап беріп жатыр. Олардың бәрі тағдырында бар, бірақ оны құтқаратын кілтте сол Қытайдың қазақтарының өздерінде тұр. Мына қазақ халқы біздерде тұр. Біз соның әулиенбейлерді зираттап, осындай құрбандық шалып, солардың бәрін зираттатын болсақ, Қытайға Құдай сынақ жібереді да. Мінекей, біз осы қазір осы рухани түрде бүкіл қазақтың мына рухани мүмкіндігін, егер де біз соның бір оннан бірін ғана ашатын болсақ, соның өзінде ертең мына орыс, Қытай көрші халықтарымыз бар, қазақтың алдында тағзым қылатын болады да. Сол сияқты қазір біз латын таңбасы деп барып елді аздырып, жұртты соқыр қылып, семіздікте жансыз таңбаға байланса, біз неге ұрынып ана отырған есіктен табылған күміс кеседегі 26 таңба 26 қаланың аты екен. Ұрым Бағдат деген біздің қазақ бабаларымыз салған соны. Сол салса Америкада жатқан қаншама құрылыстар біздің қазақ бабаларымыз салған. Мінекей Жүніс пайғамбармен бірге барып, осылардың бәрін ашатын мамандарды біз дайындаламыз. Сол кешедегі жазуды әлі кезген оқыған адам жоқ. Сол сияқты сол ана алтын адам деп біз анамызды ұлысай емер анамызды біз сол соны қазір кәдімгі мүсінге айналды. Біз зиратын әлі басына бір мешіт салып, бір тұрғызған тұрғын. Сол сияқты біз Алаш қаған бабамызды әлемді алты рет жаулауға алған Алаш қаған бабамызды қазір үстіне қоқыс төгетін саяжайға айналдырып қойдық. Сол сияқты біз мінекей бүкіл әруақтарын жиналып, сол тұң есігі бар Есік қаласында Ізбір анамызды мінекей соның басында онда да үстінде саяжай салынып тұр да. Оның астында қаншама мұрағаттар жатыр. Сол сияқты қазір әлемнің бәрі іздеп отқан Шыңғыс хан отан мінекей тарбаға айтады жатыр. Әуелі мен анамды көтер дейді. Басында мына бір құдығым бар дейді, жеті сандық бар дейді. Біз не осыларға мінекей неге біз соны қызықтырып, неге мамандар дайындамаймыз біз неге? Неге біз соған арналы мектептерім? Сол сияқты Астананың өзінде біз көз алдында, Назарбаевтың көз алдында ана отырған жындықхананың да отырып жатқандарын, мына ауырып жатқандарын біз көбісін емдейтін қазақтың өзінің қамшысы. Сол сияқты мінекей қаншама біздің бұлақтардың бәрін жұрт басына түкіріп ластап шығып кетіп жатыр. Оған деген оның басында үлкен емші сауықтыратын орындар салып, біз халықтың мына бүкіл мына Европа, мына орыс халықтар келіп сол жерде сауығар еді. Қазақ халқы соныменен мінекей біз жаңағы шаңғы теуіп, спорт сарай салып қанша шығын ол да керек шығар, бірақ біз әуелі біз өзіміз рухани осы кім екенімізді, қазақ деген ұлт екенімізді өзіміз тани алмадымыз, әлемге көрсетпеді. Біз шынымен қазақ екенімізді өзіміз білмейміз. Шынымен сұрашы бұны, шынымен қазақсың ба деп. Мен Қытай жерінде қазақ бауырларымызды қаншама азап беріп жатыр. Олардың бәрі тағдырында бар, бірақ оны құтқаратын кілтте сол Қытайдың қазақтарының өздерінде тұр. Мына қазақ халқы біздерде тұр. Біз соның әулиенбейлерді зираттап, осындай құрбандық шалып, солардың бәрін зираттатын болсақ, Қытайға Құдай сынақ жібереді да. Зират орны мынау Мекке Мәдина емес, мінекей осы қазақ жері болар еді да тараған. Мекке мәдина адам атамыз жатыр, дұрыс, ол Мекке қашанда Мекке болып қала береді, бірақ негізгі зират орны қазақ жері болады мінекей. Соның бәріне дайындайтын ертең мінекей қазір сол латын таңбасын ана балдарды біз осы бастан көк құрақ кезінде біз қорғанша, соны құртқанша, біз мына ұрыны жазбасы кир баба арқылы біз соны дәлелдеуіміз керек, өзіміздің таңбамызды соған отырар кітапханасына ғалымдар дайындауымыз керек.
міне біздің қазір. Оның орнына біз қазір қай-қайдағы нәрсені айтып, бір-бірімізді боқтап, мазақ қылып, қазір өз ақылымыз қасып, Құдайдың лағынетін алуға неге құмар болдық ағайындар? Әрбір сөздің басқа біле тілден келеді. Әрбір сөздің, әрбір амалдың біздің қазақ дәстүріміздің, ата-бабамыздың аманатынан біз қия басып енді неге келдік? Ертең шамалы 3-4 ай қалды. Ал 3-4 айдан кейін халық сосын бар теңселе бастағанда, сонда ел басшылар мына Нұрсұлтанымыз ба, не қандай амал қылар еді? Халық теңселеді ертең. Өз-өзіне қол салатындар көбейеді мінекей. Елдің бәрі тіптен зар жылайтын болды. Сонда осы халықтың қайғы қасіреті сіздерді қалай ойландырмай ма? Міне. Осылай болып кете береміз бе мінекей? Міне ояну деген ол, ояну деген бір мақтан әлемге жаңа бір кітап шығарып, мен 100 адамды ол мақтан емес, ояну деген әр адам өзін-өзін тану керек. Әр адам қазақ ұлт екенін мақтана білу керек. Біз тілімізбенен, біз ділімізбенен, біз бұрынғы ата-бабамыздың қалдырған аманат мирасымен мақтанатын халық болуымыз керек. Болмаса мынау қалған астанамен мақтанып болдық әлемге. Біз анау бір керемет 30 елдей боламыз мақтанып болдық. Оған енді жұртта енді онан. Яғни сол жастардың, сондай әйелдердің жұмыртқасы өліп қалған, жастардың белуаты өліп қалған. Онда кәдімгі хайуан сияқты жыныстық қатынасқа деген құштарлық бәрі де бар да, бірақ ұрығында жоқ олар. Жеті асасынан ажырағандар. Оларды аяу керек қайда. Бізге қазір халыққа рухани азық беру керек. Сол рухани азықты ия. Рухани көтеріліс керек бізге. Рухани эволюция керек. Көтеріліс емес, эволюция керек. Сол эволюцияны жасайтын мына осы отырған мына ел басшылар ертең өздерің халық алдында мына талай осы уақыттан 10 жыл бұрын ертең таңбаланып кетесіңдер деген. Сондықтан ештен кеш жақсы ағайындар. Ертерек қам қылайық. Енді шамала ғана уақыт қалды. Құдай бәрібір түзелуге бізге мәжбүр еткенше өзіміз бір-бірімізге себеп болайық. Әмин.